Армысыздар, қадырменді ағайын, Алау телеарнасында жаңалықтар ақпараттық бағдарламасы студияда Мақтагүл Тәжмұханова. Енді атаулы әлеуметтік көмек алу үшін құжаттарды онлайн режимінде беруге болады. Бұл үшін электрондық цифрлық қолтаңбамен интернетке қосылу қажет. Өтініш берушіде интернет немесе компьютер болмаса, олар жұмыспен қамту орталықтарына сондай-ақ тұрғылықты жері бойынша ауылдық округ әкімдіктеріне жүгіне алады. Айта кеткен жөн, 2-90-ға атаулы әлеуметтік көмекке өтініштер қабылдай бастады. 1-ші сәуірден бастап Қостанай облысында 2-90-ға атаулы әлеуметтік көмекке өтініштер қабылдау басталды. Өтініш беру процедурасы қазір электронды болып табылады. Мұны электронды цифрлық қолтаңбаны қолдану арқылы электрондық үкіметтік портал арқылы жасауға болады. Сіз электронды үкімет портал арқылы атаулы әлеуметтік көмекке жүгіне аласыз. Қызмет онлайн режимінде қол жетімді. Тек электронды цифрлық қолтаңба және интернетпен компьютерге кіру жеткілікті. Егер өтініш беру желіге де компьютерге де қолы жетпейтін болса, барлық жұмыспен қамту бөлімдерінде, жұмыспен қамту орталықтарында және ауылдық округтердің әкімдіктеріне барып, атаулы әлеуметтік көмек алуға еркін жүгіне алатын өзіне өзі қызмет ету бұрыштары бар, дейді. Қостанай облыстық әкімдігінің жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы басшысының орынбасары Максим Мустинов. Атаулы әлеуметтік көмек бұл мемлекет тарапынан уақытша қаржылық қолдау, ол өте төмен табысы бар азаматтарға төленеді. Қазақстанда атаулы әлеуметтік көмек 2 санатқа бөлінеді. Шартсыз және шартты. Шартсыз алушылар бұл отбасының еңбекке жарамды мүшелері жоқ отбасылары. Шартты бұл жерде еңбекке жарамды отбасы мүшелері бар. Сәйкесінше олар жұмыс істеу керек, жұмысқа орналасу керек. Көбінесе олар байланыс кезінде жұмысына ие болады. Бірақ олар жұмыс істемесе, біз жұмыспен қамтудың белсенді шараларымен қамтимыз, дейді. Қостанай облысы әкімдігінің жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы басшысының орынбасары Максим Мустинов. Іріктеу критерийі қарапайым, жан басына шаққандағы орташа айлық табыс есепке алынады. Бұл сома барлық отбасы мүшелерінің кірістерін қосып, содан кейін оны әр адамға бөлу арқылы анықталады. Әр отбасы үшін атаулы әлеуметтік көмек жеке-жеке есептеледі. Кедейлік шегінен төмен ай сайынғы табысы бар отбасылар жәрдемақы алуға жүгіне алады. Қостанайда 2-90-да кедейлік шегі 23.366 теңгені құрады. Атаулы әлеуметтік көмек жалпы табысы кедейлік шегінен аспайтын адамдарға тағайындалады. Тиісінше атаулы әлеуметтік көмектің мөлшері кедейлік шегі мен жалпы табыстың айырмасы ретінде есептеледі, дейді. Қостанай облыстық әкімдігінің жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы басшысының орынбасары Максим Мустинов. Атаулы әлеуметтік көмек алуға барлық өтініштер 10 жұмыс күні ішінде қаралады. 1-90-да 3000-нан астам отбасы атаулы әлеуметтік көмек алды. Бұл отбасылардың барлығы қайта жүгінуге құқылы. Аймақтық кәсіпкерлер палатасында кәсіпкерлерге арналған курстар ашылды. Бухгалтерлер мен салық органдардың мамандары тауарларға ілеспе шот фактуралар дайындауды үйретеді. Бизнес өкілдеріне арналған бұл тақырып жақында пилоттық жобаның басталуына байланысты ең өзекті тақырыптардың біріне айналды. Адамдарда туындаған сұрақтар мен проблемалар оларға жаңа жүйені үйренудің қиын екенін көрсетті. Толығырақ келесі сюжетте. Тауарларға ілеспе шот фактураларды тіркеу соңғы кездері кәсіпкерлерді қатты мазалайтын сұрақ. Қазақстандық бизнес үшін бұл ереже міндетті болып қалу қаупін туғызады. Бірақ әзірге оның пилоттық жоба нысаны ғана бар. Рас, қазірдің өзінде кәсіпкерлерден көптеген шағымдар түсе бастады. Жүйенің қатып қалатындығы және электронды құжаттарды өңдеудегі қиындықтар туралы. Адамдарға көмектесу үшін жергілікті салық органы оқыту курстарын ұйымдастыруға шешім қабылдады. Олар аймақтық кәсіпкерлер палатасының базасында онлайн режимінде жүргізілетін болады. Бізде бухгалтерлер клубы бар, оларды Zoom арқылы байланыстырамыз. 2 есепші және мемлекеттік кірістер бөлімі болады. Олар бірлесіп жұмыс жасайтын болады. Бухгалтер кіріп осы ілеспе шот фактураны жасайды, дейді. Қостанай облыстық кәсіпкерлер палатасының сарапшысы Жібек Сейітова. Курстардың мақсаты кәсіпкерлерді электронды шот фактуралармен және бланкілерді толтырумен жұмыс істеуге үйрету ғана емес, сонымен қатар енгізілген жүйенің шынымен де жетілмеген кендігіне көз жеткізіп, оны өзгерту керек. Жобаның ережелеріне сәйкес осындай жүк құжатын рәсімдеу үшін сізге 92 позицияны толтыру қажет. Сонымен қатар электронды жүйені пайдаланудың нюанстары мен ерекшеліктерінде шатыспау. Сонымен қатар бәрі уақытқа байланысты. Мысалы, ірі супермаркеттерде тауарлардың келуі көп және олардың әрқайсысы үшін осындай құжаттарды дайындау уақытты жоғалтуға әкеледі. Біз бизнес үшін қаншалықты қиын екенін түсінуіміз керек. Мүмкін оны жақсарту үшін бірнеше ұсыныстар болуы мүмкін.
Содан кейін біз оларды ұлттық кәсіпкерлер палатасына жібереміз. Содан кейін бұл ұсыныстар мемлекеттік кірістер комитетінің сайтында қаралады дейді. Қостанай облыстық кәсіпкерлер палатасының сарапшысы Жібек Сейітова. Кәсіпкерлердің шағымдары тек Қостанай облысында ғана болған жоқ. Еліміздің түкпір-түкпіріндегі кәсіпкерлер бірдей проблемаларға тап болды. Нәтижесінде президенттің өзі өткен аптада сөйлеген сөзінде пилоттық жобаның мерзімін ұзартқанын мәлімдеді. Кейін Астаналық мемлекеттік кірістер комитетінің өкілі де жаңа шарттарды жариялады. Мемлекет басшысының кешегі тапсырмасын орындау мақсатында пилоттық жоба ағымдағы жылдың 1-ші қазанына дейін ұзартылады. Акцизделетін тауарлар үшін пилоттық шарттар 2021 жылдың 1-ші шілдесіне дейін, Еуразия экономикалық одақ елдеріне импортталатын және экспортталатын тауарлар үшін 2021 жылдың 1-ші шілдесіне дейін, виртуалды қойма тауарлар үшін 2021 жылдың 1-ші қарашасына дейін шегерілді дейді. Мемлекеттік кірістер комитеті төрағасының орынбасары Жайдар Инкербаев. Босату тізіміндегі тауарлармен және цифрлық таңбалауды қолданатын тауарлармен байланысты тағы бір мерзім кейінге қалдырылды. Оның басталуы 2021 жылдың 1-ші шілдесіне, ал соңы 2022 жылдың 1-ші ақпанына жоспарланған. Пилоттық жоба белсенді болғанша, жол карталарын орындамағаны немесе қателіктер үшін айыппұлдардың болмайтынын ескерту қажет. Тіркеу жүйесінің қалай жұмыс істейтінін түсіну үшін аймақтық кәсіпкерлерге аймақтық палатада оқудан өту ұсынылады. Тегін курсқа жазылу үшін 39-42-08 номеріне қоңырау шалу қажет. Жаттығу 2 аптаға созылады. Сабақтар сейсенбі және бейсенбі күндері өтеді. Қазіргі уақытта облыстың 300-ге жуық кәсіпкері курстарға қызығушылық танытып үлгерді. Қостанай облысында омарташылар саны азайып барады. Омарташылар үшін проблемалар көбейіп келеді. Балдақылдары егілген алқаптардың қысқаруынан омартаны орналастыратын жер болмай қалды. Сату нарығы және өнімді сертификаттау сияқты басқа да проблемалық мәселелер бар. Бал бизнесінің өкілдерінің мұңын тілшіміз тыңдап қайтты. Соңғы уақыт бал бизнесінің өкілдері үшін қиынға соқты. Бұл жұмсақ дақылдар алқабының қысқаруымен байланысты. Араларда серуендететін жері жоқ. Қара өсірушілер өздігінен тозаңдамайтын дақылдар егетін кәсіпкерлерді іздеуі керек. Қостанай облысында үлкен егіс алқаптарына қарамастан, омарташылар бұл мәселені басты және маңызды проблема деп атайды. Біз анда-мында жүгіріп жүрміз. Егер олар кіргізсе, сол жерге қоямыз. Егер олардан рұқсат болмаса, біз басқасына барамыз, жалынып сұраймыз. Ақша төлейміз. Немесе балмен төлейміз, яғни жаз бойы осылай. Маусым қысқа болғандықтан біз тек шығындарымызды ақтаймыз. Отбасымызға, көршімізге сіз бұл арқылы ақша табалуыңыз мүмкін емес дейді. Ара өсіруші Игорь Верещага. Алайда омарташылардың бұл проблемасы жалғыз емес. Сату нарығыда өткір мәселе болып табылады. Олар өз өнімдерін жолда сатады. Біз супермаркеттер мен дүкендерге жеткізілімін жасағымыз келеді деп отыр олар. Алайда бөлшек сауда желілері өндірістік мөлшерде бал өндірмейтін және соның салдарынан өнімге сапа сертификаты жоқ фермерлермен келісімшар жасай алмайды. Шағын өндірушілерге сертификаттау тиімді бизнес емес дейді Игорь Верещага. Ара өсірушілер де өз салаларын субсидиялауды армандайды және нәтижесінде бизнесін кеңейтеді. Бұл фермерлік бұрыштар деп аталатын жерлерді ашуға және жергілікті өндірушілердің жоғары сапалы өнімдерін сатуға мүмкіндік береді. Менің ойымша, өйткені егер жағдай орнынан қозғалса, ара өсірушілер сапалы балмен қамтамасыз ете бастайды. Олар осы мәселелердің барлығы шешіліп, сөрелерде макро және микроэлементтердің мөлшері жоғары сапалы бал болса, мен өзімді осылай қалаймын дейді. Ара өсіруші Игорь Верещага. Қиындықтардың көбеюі нәтижесінде омарташылар саны азайып, импортталған бал көбейіп келеді. Нарыққа басқа елдердің ірі кәсіпкерлері шығуда. Жергілікті тауар өндірушілерге көмек ретінде Қостанай облысы кәсіпкерлер палатасы аймақтық кеңесінің мүшесімен кездесу ұйымдастырылды. Қазір омарташылар айтқан бизнесте туындаған проблемаға Нұр Отан партиясы, Әйелдер күштері альянсы және аймақтық кәсіпкерлер палатасы қосылды. Осы мәселелердің барлығы айтылатын болады. Енді Қостанай облысынан ұсынылған мәжілісмендерге жүгінейік. Бұл мәселелер диалог алаңдарында шешілетін болады дейді. Қалалық мәслихат депутаты, кәсіпкерлер палатасы өңірлік кеңесінің мүшесі Наталья Лапшина. Әрине, бірнеше жылдан бері қалыптасып келе жатқан мәселені бір күнде шешу мүмкін емес. Алайда бал бизнесі өкілдерінің айтуынша алғашқы қадамдар жасалды. Олар өздерінің проблемалары туралы айтып берді. Бір аптаның ішінде Қостанай облысында балалардың жоғалуының үш жағдайы тіркелді. Кішкентай балалар мен жасөспірімдер қараусыз қалып, белгісіз бағытқа кетеді. Абырой болғанда жоғалып кеткендердің барлығы табылды. Бұл туралы сондай-ақ Қостанайдағы көпқабатты үйден адамдарды эвакуациялау туралы толығырақ келесі бейнематериалда.
Қостанайда көпқабатты үйден 6-дан астам адам эвакуацияланды. Түнде өртті сөндіру қызметінің басқару пультіне Абай даңғылында 9 қабатты тұрғын үйден өрт шыққаны туралы хабарлама келіп түсті. Оқиға орнына бірден 27 құтқарушы 6 арнайы техникамен шықты. Кіреберісте қатты түтін болды. Тұрғындар арасында дүрбелең басталды. Дегенмен олардың көпшілігі ұйықтап жатты. Адамдарды оятып далаға шығаруды сұрауды тура келді. Осылайша төтенше жағдайлар күштері 62 адамды эвакуациялады. Бесеуін оның ішінде 3 бала мен 2 мүгедекті құтқарды. 7-ші қабатта шаруашылық бөлмесінде 16 шаршы метр аумақта тұрмыстық заттар мен жиһаздар өртеніп жатқан. Өрт сөндірушілердің жедел әрі сауатты әрекеттерінің арқасында өрт жойылды. Зардап шеккендер мен қаза тапқандары жоқ. Өрттің себебі мен шығыны анықталуда. Полиция қызметкері 3 кішкентай баланың жоғалып кеткенін жедел анықтады. Әулекөл ауданында полиция қызметкері Айгерім Байбусинова WhatsApp-тағы: "Әулекөлде естідім, тобындағы кәмелетке толмаған 3 бала. Атап айтқанда ұлдар Рустам мен Владиктің және Аня қыздардың жоғалуы туралы белсенді пікірталасқа назар аударды. Балалар түске таман үйден шықты, бірақ кешке қарай оралмады. Әйгерім бұл ақпаратты басшыларына хабарлады. Аудандық полиция департаментінің бастығы Жеңіс Ахметов ата-аналармен байланысқа шықты. Олар жоғалған балалардың фактісін растады. Жеке құрамды жоғалғандарды іздеуге бағыттау туралы шешім қабылданды. Сондай-ақ мұқият іздестіру нәтижесінде түнгі сағат 2-лер шамасында балалар табылды. 14-12 және 10 жастағы жасөспірімдер кеш оралған үшін ұрысады деп қорыққан. Сондықтан қараусыз қалған ғимаратта түнеуді шешкен. Олар қазір үйлерінде. Олардың өмірі мен денсаулығына ештеңе қауіп төндірмейді. Ал Рудныйда полиция 6 жасар баланың үйге жетуіне көмектесті. Үлкендердің байқамай қалған баласы серуендеуге шығып адасып кеткен. Дүкендердің бірінің жанында жылап тұрған оны патрульдік полиция қызметкерлері Ербол Сейтмағамбет пен Айдос Күлімбетов байқап қалып, шамамен 3 сағаттан кейін олар оның үйін іздеген. Бұл бір аптаның ішінде Рудныйда белгісіз себептермен баланы қараусыз қалдырған екінші жағдай. Полицияның қалалары ата-аналарды жұмысына және жеке істеріне қарамастан балаларын тастап кетпеуге шақырады. Өйткені олар келушілердің немесе жазатайым оқиғалардың құрбаны болуы мүмкін. Биылғы түлектер ұлттық бірыңғай тестілеу нәтижелерін тестілеу аяқталғаннан кейін бірден біле алады. Бұл мүмкіндік емтихан форматының өзгеруіне байланысты пайда болды. Енді тестілеу қағаз түрінде емес, электрондық түрде өткізіледі. Тест нәтижесін алған бойда түлектер бірден апелляцияға бере алады. Биылғы түлектер ұлттық бірыңғай тестілеуді тапсыру орны мен уақытын өз бетінше таңдай алады. Мұндай таңдау еркіндігін мектеп оқушылары ұсынылған нұсқалармен бірінші рет алады. Барлығы емтихан форматының өзгеруіне байланысты. Ол қағаз түрінде емес, электронды түрде өткізіліп, оның ұзақтығы 10 күннен 3 айға дейін өсті. Осыған байланысты бірқатар таныс ережелер бірден өзгерді. Артықшылықтарының бірі ұлттық бірыңғай тестілеу нәтижесі тестілеу процедурасы аяқталғаннан кейін бірден қолжетімді болады. Бұрынғыдай жұмыс күнінің соңында емес. Егер тест тапсырушы ұлттық бірыңғай тестілеу нәтижелерімен келіспесе, ол сол жерде апелляциялық шағым түсіруге мүмкіндігі бар, дейді. Жоғарғы және жоғарғы оқу орнынан кейінгі білім беру департаментінің директоры Әділет Тойбаев. Түлектің тест тапсырғаннан кейін апелляция беруге 30 минуты болады. Бұл жағдайда оған барлық сұрақтар беріледі. Тапсырманың дұрыс еместігіне және берілген жауаптың дұрыстығына күмәндану түлекке жоғалтқан ұпайларын қайтаруға көмектеседі. Бірақ сонымен бірге, егер ол қадағалау жүйесі алдауда немесе бөтен заттарды қолдануды анықтаса, оның барлығын жоғалту қаупі бар. Біз қолымыздағы тыйым салынған заттарды автоматты түрде анықтауға мүмкіндік беретін компьютерлік көру технологияларына негізделген арнайы бағдарламаны қолданамыз. Ережеге сәйкес, біз барлық бейнежазбаларды ағымдағы жылдың 25 тамызына дейін қарауға құқығымыз бар. Және олардың нәтижелері бойынша қандай да бір заң бұзушылықтар анықталған жағдайда тестілеушілердің нәтижелерінен бас тартуға құқығымыз бар. Бұл тартпас дәлелдер, дейді ұлттық тестілеу орталығының директоры Дидар Смағұлов. Түлектерге бейнебақылау, бір тест тапсырушы, бір компьютер, бір камера қағидаты бойынша жүзеге асырылады. Осы себепті әдеттегі сабақтар администратор мен оператордан басқа сыныптарда болмайды. Әр түлектің санитарлық гигиеналық мақсатта плексигласпен қорғалатын өзіне тағайындалған орны болады. Көз денсаулығын сақтау үшін балалар үзіліс жасайды. Әр сағат сайын және 2 сағат сайын балалар компьютерлерден демалып, көзге арналған жаттығулар жасай алатындай етіп 2 және 15 минуттық тиісті үзілістер береді. Өйткені бізде осындай үзілістер енгізуді міндеттейтін санитарлық талаптар бар, дейді ұлттық тестілеу орталығының директоры Дидар Смағұлов. Тесттен өтудің электронды нұсқасына көшу күтілгендей бюджеттік шығындарды азайтады. Егер өткен жылы ұлттық бірыңғай тестілеуге 1 миллиард теңге жұмсалған болса, енді бұл көрсеткіш 400 миллионға дейін төмендейді. Тестілеу орталығы өкілдері болжағандай, болашақта бұл көрсеткіш төмендей бермек.
Инфекционист дәрігер Айман Нұрпейісова біздің тілшілерге инфекциялық ауруханада өткен жыл қалай болған, қанды қиындықтарға кезескенін және соның пікірінше коронавирус инфекцияны жеңуге не көмектесе алатынын айтып берді. Біз адам өміріне араша түсетін дәрігерлер туралы материалдар топтамасын жалғастырамыз. Айман Нұрпейісова үшін қызыл аймақтағы жұмыстың басталуы оның өміріндегі қуанышты сәтке сәйкес келді. Ол аймаққа 2-ші бригада құрамында 17-ші сәуірде келіні жүкті болған кезде кірген. Дәрігер серіктес босануға қатысқысы келді, бірақ майдан шебіне баруға мәжбүр болды. Бірақ Айман жанайқызының сөзіне қарағанда ол көпке дейін қымсынбады, өйткені бұл ақ халатты абзал жандардың әрқайсының міндеті деп санайды. Карантин жарияланғаннан кейін мен үйге келдім, онда немерем болдым. Сондықтан оқиғалар менің жақсы оқиғаларыма сәйкес келді. Мен әже болдым. Мен өзім үшін емес, отбасым үшін қорқатынмын. Ауырып қалмаса, мен туыстарымды, жақындарымды, барлық адамдарды жұқтырамын деген қорқынышта болдым. 2-ші бригада болған кезде жұмыс істедік. Бізде бұған дейін негізінен Жітіқарадан келген науқастар әкелінген. Бірінші ошақ Жітіқара, дейді Қостанай облысының өңірлік инфекционисті Айман Нұрпейісова. Бұл ең қиын уақыт болды. Емдеу хаттамалары өзгерді. Адамдар дүрбелеңге түсті. Ол жұқпалы аурулар бойынша дәрігер ғана емес, психолог болуы керек болды. Басқа қиындықтар да болды. Мысалы, обаға қарсы костюмдер кию. Бұл ерекше және физикалық тұрғыдан өте қиын болған. Біз жаттығулар өткіздік. Тырысқақ немесе оба кезіндегі костюмдер кидік. Олар киінді. Біз ешқашан жұмысшымен жұмыс істейміз деп ойлаған емеспіз. Барлығы да келді. Ал қазір ақ халаттылар біз үшін ақ халаттың екенін ұмытып кеттік. Біз костюмдерге үйреніп қалған шығармыз бәлкім, дейді Қостанай облысының өңірлік инфекционисті Айман Нұрпейісова. Уақыт өте келе дәрігерлер тәулік бойғы жұмыс кестесіне үйреніп, отбасы мен достарына қорқынышпен өмір сүруге үйренді. Енді Айман Нұрпейісованың айтуынша, бұл аздап жеңілдеді. Вакцинацияның арқасында эпидемиологиялық жағдай жақсарады деген үміт бар. Күн сайын жансақтау бөліміне айналма жолмен барамыз. Мен вакцинациялануды шештім. Ең болмағанда біршама қорғаныс болады. Өйткені коронавирустық инфекция ешкімді аямайды. Яғни қатар жүретін аурулар болмау үшін иммунитетті қалай көтеруге болады? Білесіз бе, коронавирустық инфекция өте қауіпті және өте ауыр. Неге адамдар сенбейді, мен де түсінбеймін, дейді Қостанай облысының өңірлік инфекционисті Айман Нұрпейісова. Күн сайын ауысып, әр пациенттің өмірі үшін күресетіндерге инфекцияның бар екенін дәлелдеудің қажеті жоқ. Олар бәрін өз көздерімен көрді және олар барлығын санитарлық шараларды сақтауға шақырады. Біріншіден, адам өзінің денсаулығы туралы ойлануы керек. Бұл 90%-ға науқастың өзіне, 10%-ға дәрі-дәрмектерге байланысты. Сондықтан егер адам ол жерге өзі барса, байқамаса, маска қолғап кимесе, яғни өзіне зиян тигізеді. Қолды жуу бұл коронавирустың ғана емес, барлық инфекциялардың, ішек инфекцияларының, көптеген инфекциялардан қорғайтын қорғаныс деп санау керек, дейді Қостанай облысының өңірлік инфекционисті Айман Нұрпейісова. Дәрігерлердің осы уақытқа дейін үйренбеген бір жағы бар. Бұл әлеуметтік желідегі адамдардың теріс пікірлері. 12 сағат бойы тамақ пен сусыз, жақындарын тастап, өз өмірлерін қатерге тігіп жүргендерге, обаға қарсы костюм киіп, науқастың өмірі үшін күресуге барғандарды кім айыптайды? Әрбір қалпына келген адам, бұл олар үшін кішігірім жеңіс. Осындай ақпараттармен бүгін хабарымыз аяқталды. Аман, сау болыңыздар.